Алматылықтардың 37% екпе салдырды. Бұл шамамен 403 мың тұрғын. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев баспасөз алаңында эпиджағдайға тоқталды. Екпенің екі компонентін салдырғандар саны 226 мыңнан асты. Үнді штамның таралуына байланысты қызыл аймаққа қайта өту қаупі де жоқ емес. Десе де қалаға локдаун енгізілмейді де қосымша шектеулер қарастырылмақ. Алматы алып қала, халық саны 2 миллионға жуықтайды. Соның 1 миллионын астамы екпе салуға жарамды. Осы айдың басында вирус жұқтырғандар саны 100-ден төмен болса, қазір күніне шамамен 181 науқас тіркелуде. Бұл қалада жаңа штамның анықталуымен байланысты. Сондықтан шаһар басшысы қазір вакцинациялау жұмыстарының қарқынды жүріп жатқанын айтады. Пандемия кезеңінде дағдарысқа қарсы шараларды дер кезінде қолға алудың нәтижесінде қаланың әлеуметтік-экономикалық жағдайда оң көрсеткіштерге ие. Өнеркәсіптегі 19.7%-ке өсу қамтамасыз етілді, құрылыс бойынша 24.7%, байланыс 13.4%-ке ұлғайса, сауда 4.7%-ке өсті. Жұмыссыздықты жою, орындарды сақтау президенттің пәрмені. Биыл 5 айда 31 мыңнан астам жұмыс орны ашылды. Өнеркәсіптік саланы қолдау аясында индустриялық аймақтың жұмысы қызу. Жыл соңына дейін құны 40,13 миллиард теңге болатын 9 жоба іске асады. Әлеуметтік жағынан осал топтарда назардан тыс қалмайды. Биыл 124 мыңға жуық алматылыққа қолдау көрсетілді. Мегаполистің экологиялық ахуалын жақсарту мәселесі де назардан тыс қалған жоқ. Екінші жыл қатарынан 3 жылда 1 миллион ағаш отырғызу бойынша жасыл Алматы бағдарламасы жүзеге асырылуда. Қазірдің өзінде 480 мың түрлі ағаш көшеттері отырғызылды. Жыл соңына дейін 300 мыңнан астам жас ағаш отырғызу жоспарлануда. Әр ағашқа электрондық паспорт жасалып, жасыл желектердің реестрі құрылды. Жүйе жалпыға қолжетімді болады. Қаланың қай аумағы болсын өмір сүру деңгейі теңестірілуі керек. Биыл шаһардың шет жағында көлік, бизнес және әлеуметтік инфрақұрылымды жақсарту бойынша 286 жоба жүзеге асырылуда. Сондай-ақ Алматыда тау туризмі үшін қауіпсіз инфрақұрылым жасалмақ. Раушан Сайлауқызы, Ботагөз Қайырбекова, Қазақстан ұлттық телеарнасы.